Желтоқсанның 7-ші жылдызында мектебімізде тұңғыш рет мектеп оқушылары арасында облыстық ақындар айтысы өтті. Тәуелсіздік тартуы деп аталатын шара егемендігіміздің 27 жылдық мерейтойына және Павлодар қаласы Назарбаев зияткерлік мектебінің 5 жылдығына орай ұйымдастырылған болатын. Айтысқа алтын домбыра иегері Аспанбек Шығатаев, сондай-ақ Бейбіт Бөжен, Қуаныш Шарманов, Жарқынбек Амантайұлы, Айбек Оралхан сынды танымал ақындар қазылық етті. Мақсаты өткеннен мирас болып келе жатқан айтыс өнерін жастар арасында қазіргі заманға сай сипатта кеңінен өріс алуына жол ашу, одан әрі дамыту. Сонымен қатар өнер әлеміне қадам басқан жас айтыскерлер мен жазба ақындар есімін айқындап, халық алдына танымал ету. Облыстың әр ауданының намысын қорғап келген алты жұп айтыстың көрігін қыздырды. Жас жүйріктер суырып салма өнерде сөз саптауларымен ерекшеленіп, ірі тақырыптарға ден қойғаны байқалды. Қоғамдық, әлеуметтік мәселелерді қаузауды ұмытпады. Сондай-ақ, замандастардың ойнақы әзілдері, қағытпа қалжыңға толы айтыстары көрермендердің көңілін марқайтты. Жүйріктен жүйрік озар жарысқанда демекші, оқушылар айтысында қарсыластарын сөзбен түйреп, орамды ойлардың орайын келтірген ақтоғайлық Бейсенбі Мәншік бірінші орынды қанжығасына байлады. Екінші орын Екібастұз қаласының намысын арқалап келген Біләл Тілегенге бұйырса, үшінші орын Ыбырай Алтынсарин гимназиясының шәкірті Сәулет Нұршапаға теншіледі. Бірінші орынға иеленген арамыздағы өзіміздің жалғыз қызымыз Мәншік Бейсенбі марапаттанады. Осы мерекелік іс-шараны ұйымдастырған Алтынбек Мақсатханұлына көптен көп рахметімізді білдіреміз. Халық құрметті қауым, бүгін біздің мектебімізде, Назарбаев зияткерлік мектебінде, Назарбаев зияткерлік мектебі филиалының 5 жылдығына орай, тәуелсіздігіміздің 27 жылдығына орай, Астана қаласының 20 жылдығына орай осындай бір оймен, осындай бір тілекпен, ақбатамызбен алғашқы рет мектебіміздің қабырғасында жас ақындар айтысын өткізген болатын біз. Оның идеяны берген бізге жаңадан келген өзіміздің қазақ тілі пәні мұғалімі Алтынбек Мақсатханұлы, жас ақындардың арасында жүреді, ақындардың арасында марқайып жүрген өзіміздің мұғаліміміз, ұстазымыз. Жалпы алған кезде осы мерекелік шараға 10-ға жуық ақындар қатысты. Өзіміздің мектебімізден бір Байғал Дархан есімді оқушымыз өзінің тұсауын кесті деп те айтуға болады. Негізінде нәтижесінде менің ойымша бүгін оқушыларымыз өте жақсы бір ойға қонатындай тәрбие алды деп өзім шын жүректен сенемін. Кіші буындар қадырлы бұрынғы өткі буындан асып бара жатыр. Қазір жастар көп оқыған, олардың мынағы бастан мидары жұмыс істейді ғой. Бұрынғы өткен тарихтан бәрінен хабары бар. Жақсы өтті, өте жақсы өтті деуге болады. Жастарымызға алла тағала тауфиқ ғұмыр берсін. Бүгінгі тәуелсіздікке арналған айтыс өте жоғары деңгейде өтті деп ойлаймын. Бұл жүлдеде бас жүлде алғаныма өте қатты қуаныштымын. Қалың жұртым, қазағым, мақтан бүгін, жан сырыңды жайыпсап ақтар бүгін. Мерей үстем, мерекең құтты болсын, сан ғасырлар жоғалтып тапқан бүгін. Аз уақытта өркендеп, қазақ елі игі істер болашаққа атқардың. Қазақтың батыр қызы болғаннан соң бас жүлде намыс қуып атқа міндім. Бүгін міне Назарбаев зияткерлік мектебінде дүбірлі жас ақындардың айтысы басталып жатыр. Қарындағы баланың хан боларын кім білген демекші, бүгінгі жас балалардың ертең қандай жұлдыз болатын белгісіз. Сол балалары, сол бауырларымыздың, қарындастарымыздың жолдары ақ болсын, елдің бір-бір тірегі болсын деп тілейміз. Барша қазақ елін осы келе жатқан тәуелсіздік мейрамымен құттықтаймыз. Осынау Назарбаев зияткерлік мектебінен осындай қызық қуаныш сайыстар көп болсын дейміз. Рухани жаңғыру дегеніміз қазақтың салт-дәстүрін жаңғырту деген сөз. Қазақ елі аман болсын, жортқанда жолы болсын деп тілейміз. Айтысқа демеушілік жасаған мектебіміздің ұстаздар қауымына зор алғысымызды білдіреміз.